рубрикасында біз сіздермен және ұшырасып тұрпыз. Рубрикамыз арқалы белгілі художниклердің картиналары, олардың жаратылуы һәм мазмұны хақында сөз етіледі. Әдеттегідей біз бұндай имканиятты Өзбекстан көркемөнер академиясы Қырғызстан бөлімі көргізбе сарайынан іздейміз. Үлкемізге жаңа жыл кіріп келді. Бұл жыл өзінің әжайып күнлеріменен һәммінің кеуілінен орын алып атырды. Қыс айлары әрбір художниктің дөретушілігінде өзгеше із қалдырады. Себебі бұл жылдың әжайып пасылы һәм ол өзінің реңлеріне, өзінің көрініслеріне ие болып, әрбір художник өзінің дөретушілігінде қысқы көрініслерге өзгеше ітібар қаратады. Қыс деп аталған картина белгілі художник Сабыр Құтылмұратовтың қылқалеміне тиесілі. Сезгеніңіздей, бүгін сіздің ітібарыңызға әйне осы картинаны ұсынбақшымыз, өйткені бұл жердегі көрініс әтрапымыздағы қыстың әжайып күнлерінің, қарлы күнлерінің көрінісілерін көзге тасландырады. Бұл картинадағы қарлы атызлар, тереклердің көрінісі, аспан һәм жердің, алдыңғы план менен артқы планның өзгеше бір-біріне болған қатынаслары художниктің нәзерінен орын алған. Художник өзінің дөретушілігі дәуірінде әрбір пасылға өзгеше ітібар қаратқан, әсіресе қыс пасылындағы әжайып көрініс, қыстың гүміс қарлары оның ітібарын өзгеше өзіне тартқан. Міне соның ұшында бұл картинаны художник айрықша бір ітібарменен, айрықша өзіне тән бір сезгілерменен сәулелендірген. Бұл картина 2010 жылы жаратылғанменен художник сол дәуірден бері бірқанша қыс көрінісілерін жаратқан. Демек ол өзінің картиналарында атраптағы бейтекрар табиат көрінісілерін, әрбір пасылдың өзгеше жағдайларын өзінің қылқалеміне тиесілі болған, ісілеу ұсылы арқалы реңлердің өзгеше бір-біріне қатынасларын тауған халда жаратады деп айта аламыз. Сабыр Құтылмұратовтың бұл картинасында көріп тұрғаныңыздай, оның туылған үлкесі Беруни районында өзгеше көрінісілерді сүйіспеншілікпенен, өзгеше мұхаббат арқалы суретлеген көріп тұрпыз. Бұл картинадағы тереклердің, өсімліклердің, аспанның, хауаның суықлығының, қардың қаттылығының, бәрше-бәрше сезгілердің осы картина арқалы ол өзінің ісілеу ұсылы минетінің бір нәтижесі ретінде көрсеткен. Сабыр Құтылмұратов реалист художник, себебі ол өзінің картиналарында тек арна реализм ағымына тиесілі болған көрініслерді суретлейді. Бұл хақиқилық, яғни табиилық дегенді аңлатады. Табиғи көрініслерді табиғи халда, табиғи реңлер арқалы, хамде осы реңлердің бір-біріне болған үйлесімлігінің өзгеше жағдайларын табиғи жағдайлар арқалы көрсетіп бере алатын бұл шебер художник бұл картинасында да қысқы көріністі бір өзгеше жағдайда суретлеген. Әтрапымыздағы әжайып көрінісілер әрбір художниктің картиналарында өзгеше бір сезгілер арқалы, олардың ішкі ой сезімлері, осы жағдайларға болған қатынаслары арқалы сәулелендіріледі. Міне осы картинада да осы көріністі көруге болады. Әсіресе ол бұл көріністегі апуайлықты, композициялық тәріптен жүдә бір апуайы, хәммеге белгілі болған, хәммеге таныс болған орынларды өзгеше бір шырай беріп суретлеуде міне осылардың дәлелі болып табылады. Художник апуайлықты, хақиқилықты, реалық жағдайларды жүдә жақсы көреді. Соның ұшында оның картиналары әрбір тамашагойдың кеуілінен орын алады. Әрбір тамашагой оның суретлеп атырған жағдайларының бәршесін жүдә жақсы түсіне алады һәм қабыл ете алады. Міне соның ұшында художник Сабыр Құтылмұратовтың әрбір картинасы, әрбір көргізбелерде тамашагойлердің диққат орайында болып табылады.